Көпшіліктің көкейіндегі мәселелер көбіне айтылса да, шешімін таппай жатады. Осы орайда 31 шарына ел назарына тікелей эфир арқылы жүретін 50-50 жобасын ұсынбақ. Өзекті ойды әр қырынан қарастыратын сарапшылар екі топқа бөлініп, бір шешімін шығаруға тырысады. Және қозғалған тақырыпты кімнің қолына ұстатып қолдау күтетін кейіпкер өзі таңдайтын болады. 50-50 жобасының басқа қандай ерекшеліктері бар және қашан эфирге шығатынын әріптесім Бауыржан Жақсымбет айтып береді. Қалың көрерменге жол тартатын жобаның студиясы әрленіп, соңғы дайындықтары жүруде. Осыған дейін талай табалдырықты тоздырса да, шешімін таппаған мәселелердің қандай болатыны сарапшылар үшін де үлкен сұрақ. Жобаның аты айтып тұрғанда, ересектер мен жастардан құралған 16 маман екіге бөлініп, кейіпкердің көтерген тақырыбын тиянақты шешудің жолдарын айтады. Жалғыз жүріп, жандыра алмаған үмітті кімнен күтетінін эфир барысында кейіпкер өзі таңдайтын болады. Келген кейіпкерде демократиялық таңдау бар. Міндетті түрде өз мәселесін шешуге екі тараптың бірін таңдайды. Басқа қаладағы немесе сол іске жауапты адамдарды тікелей қосып, біз сұрақ-жауап өрбіте аламыз. Қоғамдағы әлеуметтік мәселелердің шешілмей жатқаны шаш етектен, сондықтан ток-шоу аясында қордаланған тақырыптарды жеке-жеке талқылап, қорытынды шығаруға тырысады. Екі тарапқа бөлінген сарапшылар қатарында эфир үшін жүгіріп, жүзін жарнамалаған азаматтар емес, нақты қадамдармен мәселелерді көтеріп жүрген жандар болады. Атап айтар болсақ, дәрігерлер, заңгерлер, депутат пен кәсіпкерлер де бар. Сонымен бірге өзге де мамандық иелерінің арасынан таңдап алынған. Бүгінде қозғалып жатқан мәселелердің басым бөлігінің сценарийі бір, сондықтан осында бір кейіпкердің тақырыбынан қорытынды шығару арқылы көпке үлгі көрсете аламыз. Кейбір мәселелер аудан, қала емес, республика көлемінде шешуді талап етеді. Арық сөйлеп, семіз шығаруды көздеген мамандар қазір жан-жақтан әртүрлі әлеуметтік мәселелерді саралауда. Сондықтан әркім тығырыққа тіреген мәселесін жолдап, кейіпкер атануына болады. 50-50 жобасы 12 маусым күні сағат 21:00-де қалың көрерменге тікелей эфирден жол тартпақ. Бауыржан Жақсымбет, Думан Сүлеймен, Информбюро.